Жыл сайын елімізде мыңға жуық адам із-түссіз жоғалады. Соңғы 5 жылда 17 мыңнан астам адам іздеу жарияланса, соның 6 мыңнан астамның тағдыры әлі күнге дейін белгісіз. Айдың күннің аманында адамдар қайда кетеді? Хабар ошарсыз жоғалғандарды қалай іздеу керек? Әріптесім толығырақ айтады. Алдымен бір хабарламаңыз жауапсыз қалады. Одан кейін он, одан әрмен тіпті қоңырауыңызға жауап бермейді. Уақыт өте келе байланыстың бәрі үзіледі. Ет жақының аяқ асты жоғалып кетсе, не істеу керек? Әрине, алдымен ентелеп ентігіп айналаңызды барадау деген жерлерді іздейсіз. Кейін адамдардан көмек сұрайсыз. Ал олар көмектесе ме екен? На баланы көрмедіңіз ба? Іздеп жүрген едім. Жаңа ғана қасымда еді, өтпедім ау осы жерден. Барыңызды Артемның несіне администрациясына кірсеңізші, елімді аймақтаудың ба сөйтіп немен айтсыңдар? Радиорубпен бір нәрсемен камерадан көреді. Менімен бірге іздесе аласыздар ма? Жоқ, жоқ, біз кетейін деп жатырмыз. Ренжімеңіз, кетейін деп жатырмын. Көрмедіңіз ба? Інім еді осы маңда қалдырып кеткенмін. Іздесуге көмектесе аласыз ба? Осы жерде келген адамдардан сұрап. На баланы көрмедіңіз ба осы жерден? Інім еді іздеп жүр. Нет, не видели. Көмектесе аласыз ба іздеуге? Нет, ничего. Іздесуге көмектесіп бересіз? А қалай ол көмектесемін? Қайда қалай іздеймін? Мына баланы көрмедіңіз ба? Осы маңайға тұрғызып кеткен едім. Қайсы жерде? Ана жерге қойып кеткем 15 минут болды. Жүгіріп келсем уже орнында жоқ. Менімен бірге жүріп көмектесе аласыз ба? Көмектесіп отырмын. Оқиғаға бейжай қарағандар көп болды. Тек бір адам телефонын алып полицияға хабарласты. Статистика бойынша жыл сайын 2,5-3 мың адам жоғалады. Оның 300-ге жуығы мүлдем із-түссіз кетеді. Дені 30-49 жас аралығындағы ер адамдар. Және қараусыз қалған балалар кетіп қалады. Ойнап жүр деген атана баласының жоғалғанын кеш байқап жатады, дейді мамандар. Атана жүзекі несіне каналына қоңырау шалып, бізге хабарласады. Сол қоңырау шалып, неған уақыттан бастап, полиция қызметкерлері сол аумақты зерттеп, сол баланың қайықта екенін анықтап, әкешесіне тапсырамыз. Жақыны жоғалған адам бірінші тұрғылықты жердегі полицияға хабарласу керек. Азаматтың жоғалып кеткен туралы арыз жазып, жақында түсірілген фото суретін береді. Әрбір арыз бойынша полиция қызметкерлері сауалнама жүргізуге құқылы. Жедел іздестіру топтары пәтерлер мен басқа да жерлерді куәгерлердің қатысуымен тексеретін болады. Ақбота Базарбай, Алмаз Жолыбаев, Астана Таймс.